Ұстаз болу жүректің батырлығы, ұстаз болу сезімнің ақындығы, ұстаз болу мінездің күншуағы, азбайтұғын адамның алтындығы. Ұстаз еңбегінің арқасында ғалымда, дарында, батырда, қарапайым еңбеккерде өз биігіне ұмтылады. Ұстаз салған сара жолмен жүріп, ол нұсқаған сүрлеумен алға қарай ұмтылады. Сондай ұлағатты ұстаздардың бірі болған жан Қойлыбаева Нұркамал Мұсабалақызы. Өзінің 30 жылдан астам ұстаздық жолында жүздеген шәкірт тәрбиелеп, қаншама дарынды жастың бағын ашты. Нұркамал Мұсабалақызы 1946 жылы 23 қыркүйекте Бақты ауылында дүниеге келген. Анасы Жәміштен ерте айырылған ол, әпкесі Рыскамал, ағасы Орашпен бірге әке қолында тәрбиеленеді. Перзенттерін ел қатарынан қалдырмай, анасының жоқтығын білдірмей өсірген әке балаларына жақсы тәрбие береді. Кішкентай кезінен көп қиындық көрген өжет Нұркамал Мұсабалақызының білімге деген құлшынысы жоғары болған. Мектеп бітіргеннен кейін Семейдегі педагогикалық институтқа түсіп, химия мен биология факультетін бітіреді. Жоғары оқу орнына түсуіне көп ықпал еткен әпкесі Рыскамал еді. Әпкесі де физика мен математика факультетін бітіріп, сіңіліне қол ұшын созды. 1971 жылы жолдасы Советхан Қимадиұлымен отбасын құрып, еңбек жолын Ақшоқа ауылының орта мектебінен бастайды. 1972 жылы тұңғыш перзенті Әлия, 1973 жылы Ардақ, 1978 жылы Айдын, 1982 жылы Айдар есімді ұлдары дүниеге келеді. Жолдасы Советхан Қимадиұлы да Ақшоқ орта мектебінің мұғалімі қызметін атқарды. Көптеген шәкірт тәрбиелеп, білім нәрімен сусындатқан ұстаз. Өз қызметіне шын берілген жас маман Нұркамал Мұсабалақызы балаларының әлі кішкентай болғанына қарамастан жұмысқа шығады. 1971-1975 жылдарда Пограничный совхозындағы орта мектепте директордың оқу ісі жөніндегі орынбасарының қызметін атқарды. Нұркамал Мұсабалақызының еңбегі елеусіз қалған жоқ. Өзінің жарты ғасырлық ұстаздық қызметінде талай марапаттарға қол жеткізді. 1984 жылы Қазақ СССР оқу министрлігінің Қазақ СССР халық ағарту ісінің озық қызметкері төсбелгісімен наградталады. 1989-1994 жылдар аралығында Семей облыстық Мақаншы ауданының Ақшоқы селолық депутаты болып сайланды. Нұркамал Мұсабалақызы өзінің педагогтық қызметінде аянбай тер төкті. Өмір бойы бір салада қызмет етіп, өз кәсібіне шын адалдық танытты. Шәкірттерге білім мен тәрбие беріп қана қоймай, түрлі қоғамдық шараларға белсене араласты. Ауыл мектебіндегі жылыжайға оқушылармен көптеген өсімдік түрлерін өсірді. Өте мейірімді қонақжай еді. Қонақ келгенде өте жақсы көретін мамам. Үнемі жұмысты бірінші орынға қоятын. Және әкем екеуінің тәрбиесіндегі бірінші қағидалар ол біздің еңбегімізге адал, бір-бірімізге мейірімді болғанымызды қалады. Мамам табиғатты жақсы көрді, айналасындағы адамдардың бәрін жақсы көрді. Әжем ол мейірімділік пен шынайылықтың символы. Қазіргі таңда оның 3 баласы бар, және 3 баласының өзінің отбасы, 8 немересі бар. Отбасы мүшесінің әрқайсы қоғамның белсенді азаматтары, тәрбиелі де білімді кісілер болып келеді. Мен әжемді мақтан тұтамын, себебі атам мен әжем екеуі бірігіп, осындай күшті балалар тәрбиелеп шығарды. Әжем өмірде өте шынайы, мейірімді, қайсар жан болатын. Өмірдің небір қиындықтарын атам екеуі бірге тынбай еңбек ететін. Менің әжем өзінің әріптестерінің ортасында, оқушылардың ортасында өте беделді кісі болған. Ол тек қана беделді ғана болмай, әр оқушысын, әр әріптесін өте қатты сыйлайтын. Көңілі ашық болған соң, әжемді де кісілер өте қатты сыйлайтын, құрмет тұтатын. Әжем өз өмірінде тек қана қоғам азаматы ғана емес, сондай-ақ өзінің отбасының шамшырағы болған кісі. Біз балалар, немерелері әжемізді өте қатты жақсы көреміз, себебі ол білгеннің бәрін бізге айтып отыратын, өнеге ретінде, тәрбие ретінде. Менің әжем ол мейірімділіктің, шынайылықтың, қайсар мінездің белгісі болып табылады. Біз әжемізді өте қатты жақсы көреміз. Ұстаз әр адамның жанына білім дәнін сеуіп, әр шәкіртін аялап, өмір атты шексіз ғаламға қанатын қатайтып ұшырады.
Адам баласының жүрегінде қадір тұтып, құрметтейтін екі ұғым болса, соның бірі ұстаз. Нұркамал Мұсабалақызы осы ұғымға лайық парасат иесі. Егер мұғалім өз бойына іс пен шәкіртіне деген сүйіспеншілікті үйлестіре білетін болса, ол нағыз кемел ұстаз. Ал Нұркамал апайымыз біз үшін осындай жүрегі кең, ұлағатты, кемел ұстаз еді. Мен өзі Нұркамал апайдың қасында көп болғандықтан, ол кісінің әрбір ісі, сөзі жадымда көп сақталып қалған адаммын. Ол кісі әрбір кездескен сайын өзінің бітіріп кеткен түлектері жайлы еске алып, олардың жетістіктері болса қуанып, оларды түгендеп, марқайып отыратын еді. Ұстазы жақсының ұстанымы жақсы демекші, мен өзімнің де 1987 жылғы бітіріп кеткен сыныптастарымның бойынан осы Нұркамал апайдан дарыған адамгершілік, ізгілік, адалдық, еңбекқорлық қасиеттерді көре аламын. Қазіргі кезде олар Қазақстанның түкпір-түкпірінде әрбір салада өз қызметтерін атқарып жүрген азаматтар мен азаматшалар. Нұркамал апай менің тек қана ұстазым емес, екінші анамдай болған, рухани демеушім болған адам десем де артық айтпағандығым болар еді. Және маған ғана емес, ол кісі әрбір адамның басындағы тұманын өз мейіріммен сейілте алатын кең жүректі, кең пейілді, ізгілікті жан еді. Нұркамал мұғалім бастауыш сыныптан кейінгі жоғарғы сыныптарда мені жетелеген, бағыт берген сынып жетекшім. Әрине ол кісі туралы айта берсең таусылмайтын естеліктер көп. Ол кісі маған тек қана сынып жетекшісі емес, сонымен қатар химиядан сабақ берді. Нұркамал мұғалімнің ешқашанда дауыс көтеріп айғайлап жатқан сәттерін естімеген екенмін. Ол кісінің бар болғаны сәл қабағын түйіп, есіміңді қаттырақ атап, сөйлегені жеткілікті болатын, бірден оқушы жинала қалатын. Бұдан басқа бір ерекшелігі, қандай да бір іс-шара өткен жағдайда сынып белсенділеріне үнемі тапсырма беретін, өздерің орындайсыңдар, жеңіп шығамыз деген үміт артатын. Біз ол кісіні ұятқа қалдырмас үшін бар ынтамызды салып жауапкершілікпен атқаратынбыз. Қазір ойлап отырсам, ол кісінің осы бір әрекеті бізді жауапкершілікке, өзін өзі бағалауға және командамен жұмыс жасауға үйреткен екен. Қарап отырып, не деген шеберлік деп тамсанамын. Нұркамал Мұсабалақызы мен үшін бала күнімнен мұғалім болсам, осы кісідей мұғалім боламын деген арманымның үлкен бейнесі болып қала береді. Аяулы ана, ардақты ұстаздың есімі перзенттері мен шәкірттерінің жүрегінен өшпесі анық.